Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгінгі сабақта біз аллергияға қарсы заттарды талқылаймыз. Достар, видео басталмай тұрып каналыма тіркеліп, қазақша медициналық фармакологиялық контентті қолдап кетіңіздер. Аллергия деп, ол өз тінін бүлдірмен көрініс беретін ағзаның бөгде затқа иммундық жауабын айтады екенбіз. Жалпы аллергияға қарсы заттарды біз екі топқа жіктейміз. Олар тез әсерлі аллергияға қарсы заттар, ұзақ әсерлі аллергияға қарсы заттар деп жіктейді екенбіз. Тез әсерлі аллергияға қарсы заттарға 4 топ препараты бар екен. Осыларды қазір жеке-жеке талқылаймыз. Біріншісі, мес жасушаларының дегрануляциясына қарсы заттар. Оған жататын кромогликат натрий, недокромил натрий, кетатифен деген препарат. Бізде мес жасушасы дегеніміз не? Бізде мес жасушасы осындай домалақ болып тұрады. Яғни барлық жерде бар бұл мес жасушасы, оның ішінде гистамин болады. Енді біз жаңағы шаң ағзама түсті. Например, менің шаңға аллергиям бар делге. Осы кезде шаң кірді ағзама, осы кезде иммуноглобулин Е алады да бізде антидене өндіріп қояды. Екінші рет шаң түскен кезде, осы кезде жаңағы өндірілген немен, бұл жерде жаңағы шаң осы қосылады да, антидене қосылады. Жаңағы иммуноглобулин осы антиденені өндірді ғой. Шаң екінші рет түскен кезде, бізде антидене комплексі орнығады. Осы кезде, екінші рет түскен кезде, міне, қараңыздар. Осы шаң антидененің үстіне отырып алады. Комплекс құру керек. Осы кезде гистамин жаңағы шығады. Мынау алады гистаминді сыртқа жаңағы мес жасушасының сыртын тесіп жібереді, шығарып жібереді гистаминді. Осы кезде аллергияның симптомдары басталады. Отек квинке, бронхиальная астма, анафилактикалық шок бәрі осы гистамин әсерінен болады екен. Ендігі біздегі осы үш препарат алады да мес жасушасын тұрақтандырып қояды. Мес жасушасын жармай ұстап тұрады. Бұл препараттар аллергияның профилактикасында ғана қолданылады екен. Аллергияның приступы беріп жатқанда бұл препараттарды біз бере алмаймыз. Көріңіздер, только профилактика, достар. Екінші, антигистаминдік заттар. Жаңағы гистамин енді болды, шығып қойды. Біз уже алдыңғы 3 топ препараты бере алмаймыз. Неге? Өйткені олар только профилактика кезінде ғана қолданылады. Енді осы кезде гистамин өте көп сыртқа шығып кетті. Мес жасушасын болды, біз қайтадан қалпына келтіре алмаймыз. Осы кезде гистамин енді тіндерге әсер ету үшін, қан тамырын ашып жіберу үшін бізге ол рецепторға әсер етеді. Қан тамыры тұр, рецепторға ғана әсер етеді. Сосын барып қан тамырын өткізгіштігі артады, аллергияның симптомдары басталады. Енді осы кезде осы H1 гистаминдік рецепторын тежейтін бірінші ұрпақ заттар мыналар: димедрол, дипразин, диазарин. Осы ең көп қолданатын осы димедрол мен диазарин. Осы кезде бұл диазарин мынаны тежеп тастайды. Гистамин қанға шыққанның өзінде ол уже әсер ете алмай қалады, өйткені рецептор жоқ. Рецепторды тежеп тастайды. Көрдіңіздер, достар, Енді димедрол ол кішкене яғни бірінші ұрпақ арзан. Неге? Өйткені олар гематоэнцефальды барьерден өтіп кетеді екен. Бұл гематоэнцефальды барьерден өткеннен кейін ол седативті әсер көрсетеді. Адамды ұйықтатып тастайды. Сол үшін димедролды, диазаринді, бикарфен деген препараттарды пилоттар, жүргізушілер қолданғаннан кейін көлік айдауына болмайды. Өйткені ұйықтап кетеді. Өйткені гептан өтеді деп айтасыздар. Сосын М-холина рецепторлар тежеп тастайды. Осы кезде мынандай побочный эффекттер беруі мүмкін. Ауыздың құрғауы, одан кейін жаңағы М-холина блокатор тежеп тастаған жүректе тахикардия болып кетеді. Уже жаңағы не болуы мүмкін, перистальтика тоқтап, жаңағы диарея, запор болып қалуы мүмкін. Осындай побочный эффекттері бар екен. Достар, түсінікті ме? Мен сіздер қысқа деңгейде айтып беріп жатырмын. Екінші ұрпақ оларға жататын препараттар: цитиризин, ларатидин, эбастин, ципрогептадин, азеластин, акривастин, диметинден деген препараттар жатады екен. Бұл препараттардың бірінші ұрпақтан қарағандағы айырмашылығы, олар гептан өтпейді. Сол үшін бағасы қымбат. Ал димедролдың бағасы, диазариннің бағасы арзан. Білесіздер ғой, Ал уже жаңағы, например, цитиризин, акривастин деген препараттардың бәрі қымбат, өйткені олар гептан өтпейді. Сол үшін олар пилоттар, жүргізушілер қолдана береді екен. Например, пилоттың аллергиясы бар, ол уже мынаны алғанша
ол екінші ұрпақтың препаратын алады. Солай ол уже ұйықтамай нормальный жұмысын істей береді. Енді бұның бір жаман несі бар, побочный эффектісі бар, ол кардиотоксикалық әсер көрсетеді. Блокада, кишорының блокадасы, осындай блокадар көрініс беруі мүмкін. Келесі, аллергия медиаторларының функционалды антагонистері. Оған үшке бөліп тастаймыз бұл препараттарды тағы: адреномиметиктер, метилксантиндер, эмхайноблокаторлар деп. Адреномиметиктер ол адреналин, изодрин, сальбутамол. Бұл препараттар бронхиальный астма кезінде қолданылады. Бронхиальный астма кезінде, өйткені жаңағы не болады ғой, бізде бронхиальный астма кезінде бронхтардың бәрі жаңағы кішкентай болып қалады, кішірейіп кетеді көлемі. Сол кезде жаңағыда адам демаламай қалады. Ал бұл препараттар алады, бронхиальный астма приступ беріп жатқан кезде не істейді? Бірден әсер етіп, бронхты орнына кетіреді, тыныс алуды қалпына кетіреді екен. Бронхиальный астма тоже аллергияның әсерінен болады, достар. Енді метилксантиндер, теофилин мен эуфилин тоже сондай әсер етеді. Олар жаңағы бронхтарды расширять етеді. Осы кезде науқас жақсы демала алады. Эмхайноблокаторлар да тура сондай. Олар уже нені тежеп тастайды, бронхтардың несін тежеп тастайды екен. Төртінші топ препарат, олар антилейкотриендік заттар. Оларға бізге 5-липооксигеназа блокаторы зилеутон, лейкотриендік рецептор блокаторы зафирлукас, монтелукас деген препарат жатады. Қараңыздар, достар, мына жерде мен арахидон қышқылын қабынудың механизмін салып қойдым. Енді бізде мембрана зақымдалғанда фосфолипаза А2 не істейді? Арахидон қышқылын, яғни мембрананы арахидон қышқылына айналдырып жібереді. Арахидон қышқылы бөлінеді осы кезде. Осы кезде бізде мына жақтан жаңағы қабынудың несі медиаторлар шығады, адамды қабыну белгілерін шақырады. Ал енді екінші жақта лейкотриен А4 деген бар. Лейкотриен А4, осы кезде біз жаңағы лейкотриен С4, лейкотриен Б4-ке айналады да, бұлардың соңындағы несі, мақсаты, олар бронхтың несін шақырады. Бронхтың жаңағы констрикциясын шақырады. Бронхты қысып тастайды. Осы кезде науқас демаламай қалады. Яғни қабыну болып отыр ғой. Бронхиальный астма тоже осындай механизммен жүреді екен. Енді осы кезде жаңағы зилеутон, монтелукас пен зафирлукас бұл лейкотриендік рецепторын бәрін тежеп тастайды екен. 5-липооксигеназаны тежеп тастайды. Бұл осы кезде жаңағы лейкотриен А4 бөлінбей қалады. Осы кезде науқаста жаңағы бронхиальный астма белгілері тоқтайды. Бірақ бір носы бар, бұл препараттарды только біз профилактика ретінде ғана береді екенбіз. Достар, міне осындай 4 топ препараттар бар екен. Назарларыңызға көп рахмет, пайдалы болдым деп ойлаймын.